Қайырлы күн, құрметті көрермендер, таңғажайып асты. Гастроэнтузиастар студиясында дайындау үшін сіздермен қауышқаныма қуаныштымын. Алдағы жарты сағатта өздеріңізбен бірге болатын мен аты-жөнім Игорь Сахар. Арнамыздан ауыспаңыздар. Біз бағдарламаны бастаймыз. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Ерке Байжігітова. Қош келдіңіз, Ерке. Көңілге қалай? Жақсы, керемет. Біз бүгін қандай ас түрін әзірлейміз? Біз бүгін өзіміздің жақсы көретін ет тағамы, бірақ кішкене дайындалу жолы басқаша. Қалай? Мынадай қойдың қабырғалары алынады. Осы қойдың қабырғаларының ет пен қабырғаның арасына қалташа жасалып, ішіне арнайы көкөністермен сырмен араластырып салма саламыз да. Қандай қызық? Грилли сковородасына қуырып аламыз. Және қасында бір бойырду деген грек халқының несі бар, тіске басары. Бірге қосып беріп өте дәмді жақсы болады, соны дайындаймыз. Ол үшін бізге не керек? Қабырғаны айтып өттім. Қабырғаның ішіне негізі фета сыры салынады, 2-3 тал қосып. Бірақ бізде орнына, егер сіз үйіңізде фета сыры болмаса, бәрімізге белгілі ірімшікті қосып пайдалануымызға болады. Осыны қызанақпен қосып турап, ішіне тұзды, бұрышы қосып, арнайы дәмдеуіш қосып, етті қуырып аламыз. Етіміз қуырылып жатқан кезде екінші салмамыз дайындаймыз. Оған да фета ірімшігінің орнына біз бүгін ірімшіктің өзін пайдаланамыз. Жасыл бұрыш, қызанақ, осылардың барлығын қосып, ішіне майды құйып, аскөкті саламыз. Бір-екі қасық сайты майын құйып, фольгаға орап, неге пешке салуға болады, немесе бір ыдысқа жаңа су қойып, қайнаған судың ішіне 15 минут қайнатып алсақ. Біз қайсы түрін пайдаланамыз? Біз қазір барлығын бір жерде жасау үшін осы қарапайым пеште жасаймыз. Қасында етіміз қуырылады, және тіске басарымыз дайындаймыз. Олай болса, біз бастаймыз. Сонымен неден бастау керек? Еттен бастайық бірінші. Соны қалай тұрайымыз? Негізі бұл тамын дайындау үшін қажеті мынау қабырға бірге болу керек еді, да? Арасын салма салу үшін. Өкінішке орай бұл қабырғаларымыз бөлініп қойғандықтан. Енді осылай бөлік-бөлік жасап көреміз енді салма салатында етіп. На кішкене соңына дейін турамаймыз, е? Бұлай қалташа жасайсыз мені. Бұлай осы жерге ішіне арнайы салма салу үшін. Сіз еттерден осылай қалташа жасай бір, мен салмасын дайындай берсем. Қалай қарайсын? Міне, тура осылай жасап көрек ішіне салу үшін. Бұл қалташаны біреу ғана жасауға ыңғайлы және тез болар еді. Етіміз бөлінбегенде, е? Міне, осылай жасап көрек. Бөліп тастамаңыз, е? Өйткені оның бәрі төгіліп қалады ішіндегі. Міне, сырымызды аламыз, ірімшігімізді. Анау қалташамыз кішкентай болғандықтан, мен сырды кішкене ірімшігімізді ұсақтауға тырысамын. Турап алдық. Осылай енді қызанақ. Бұл жерге көк жасыл бұрыштың қажеті жоқ. Сіз бір жаққа асығып тұрған сияқтысыз. Жылдам-жылдам бәрін айтып дайындап жатсыз. Көрермендер түсінісін деп кішкене дейін қойып дұрыстап айтсаңыз. Міне қызанақты аламыз. Қалай тұраймыз оны? Ұсақтап кәдімгі тұраймыз, төрт бұрышты ұсақ қылып тұраймыз, сыр екеуін араластырып саламыз ғой. Шынымды айтсам, қалташа жасау қолымнан келмей жатқан сияқты. Болама, болмайма өзі? Көреміз енді қазір. Ретін табармыз? Болмайтын нәрсе жоқ қой, бәрін жасауға болады. Егер мынау қабырғаның бірге тұрады бәрі біркен, солай алып бір қалташа жасайсыз да ішін толтырып. Біз сияқты енді жасап жүрмеңіздер, міндеттерде қабырғаны алған кезде бөлінген тұрын емес, бір-біріне жақын тұрған түрлерін алсаңыздар. Енді көрекіміз. Аздап қыздаймыз. Мүмкін соны маған беріп өзіңіз қалташа жасауға кірсес. Қиын болып тұрма? Қолымнан келмей атқан сияқты. Әкеліңіз мен жасайын көрек. Шынымды айтайын. Екеміз. Мүмкін бұлай турай берем. Туралған, осыған қара бұрышты, қызыл арнай дәмдеуіштерді қоса беріз, тұзды аздап қосып қойдым. Мен ары қарай жасап көрейін. Ерке, әлің күдейін мысалға бала кезіңізде болсын, немесе бір жақын 5-10 жылдықта дәмін татқан тіл үйірер тағам есіңізде қалды ма? Бір жерде бір қонақтықта болсын, шетелге барған кезде. Жалпы, маған Грузин асханасы өте ұнайды өзіме деген. Грузияда болдыңыз ба? Болдық. Иә, қандай тағам түрі? Барлығын? Оларда ірімшікпен өте көп тағам түрлер жасалады ғой. Сол ірімшікпен жасалған тағамдар маған өте ұнайды. Енді салмамызды мынаның ішіне мен кішкене араластырып
біздің қалташыларымыз өте кішкентай болғандықтан тағы да кішкене ұсатып жіберейік. Мен онда жартысын алайын, алдыма. Грузияда сонымен қандай тағам түрі? Сонымен жалпы ірімшікпен жасалған тағам түрлерін олардың бүйсісін андай етті дайындау тәсілдері де өте ұнайды. Көкөніс өте көп қолданылады. Мысалы, ет пен көкөністің дәмі мен ең жақсы көретін тамағым десек болады. Бізде мысалы біздің ұлттық асханамызда ет пен көбіне ұн тағамдары пайдаланылса, ол жақта көкөніс, ірімшік өте көп пайдаланады. Сонысы маған өте ұнайды. Грузияның енді мақтан тұтатын өзіндік бір ірімшігі бар. Ол сулугуни деп аталады. Сулугуни ірімшігі. Бірақ шынымды айтсам, Қазақстанда әлі дені дұрыс, бір жақсы дейтіндей сулугунидің дәмін татып көрген жоқ. Барлығы ұқсас. Бірақ енді Грузиядағыдай бола бермейді өкінішке. Мынау біздің дайындап отқан тағамызды Грузиядан келген? Жоқ, грек ұлттарын дайындайтын несіне жақын. Олар көбіне фета сырын пайдаланады. Біреуіне салған сияқтымын. Көрейік келесін. Түбіне салуға болады екен, қараңыз. Мен үйреніп алдым. Өзім жасай алмаған. Енді бұл нәрсені үйренуге тура келді. Бізде қазақтың жігіттеріне басқа тағам сияқты емес болып тұрады, көбіне міндет түрде етке байланысты. Мысалы, көп бұлғалай өтеді. Енді өте дәмді жігіттерге ұнайды деп ойлаймын, себебі біздің көкөніс қана жемейді, қазақтың жігіттеріне ет болмаса тамақ-тамақ емес сияқты болып тұрады. Күніге ет аса бергенше осындай бір оңай, тез пісетін тағам дайындауға болады деп ойлаймын. Сол үшін жасап бүгін сіздерге бөлісейін деп тұрмын рецептпен. Осылай бәріне салып шығамыз. Енді мынауымыз шашылып жатса, ештеңе етпейді, уайымдамаңыздар. Анау бүтін қабырғаны алған кезде сіздер аузын бекіткенде зубочистка дейміз ғой, кәдімгі шығарып. Сонымен бекіте саласыз. Сонымен бектесіз, сонда ішіндегі сіздің салмаңыз төгіліп шашылып қалмайды. Енді міне бір сөзімен айтқанда мынандай болып шығады. Ішін былай толтырасыздар. Менің ойымша әдемі. Өте әдемі. Сіз менен де жақсы толтырып жатырсыз. Сіз жылдам жасап жатырған секілсіз. Мен ба? Иә. Көп жағдайда асығып жүремін, жұмысқа байланысты, балаларға байланысты. Сонда әдет болып қалған шығармаған асығып жүрсің. Шынайты керек, Ерке екеуміз 10 жылдан бері әріптеспіз. Бір-бірімізді танимыз. Танимыз, иә, жақсы танимыз. Ерке екеуміз ең бастапқыда 2008 жылы мен Алматыға көшіп келгенімде Қазақстан ұлттық арнасында бірге еңбек ете бастадық. Еркенің сол кезде жасаған үлкен бір жобасы кейін республикалық байқауға айналған ең басында Еркетай, кейін Айгөлек жобасы болды. Қазір Ерке немен айналысып жүрсіз? Қазір де осы саладамыз. Осы салада, телевизия саласында. Телевизия саласында. Балаларға бүлдіршіндерге арналған бағдарлама ма, әлде? Жоқ, қазір мен біздегі жаңа формат осы реалити шоу дейді ғой. Иә. Сол форматтағы жобаларды дайындаймын. Осы отандық арналардың бірінде, сол салада әлі жүріміз. Біздің салада бәрі бір танысқан адам өзі, бір-бірімізбен. Дұрыс. Барлық жерде кездесіп жүреміз ғой. Сол бүгін саған қонаққа келіп, тамақ жасап көрейін, тек бала шаға мен үйіме, күйіме ғана емес деп. Келген жайымыз ба, кеңестеріңізбен бөлісейін деп. Бір үйде пайдаланатын әжеңізден, анаңыздан мұра болып қалған ас мәзірі бар ма? Атадан балаға дейді ғой, сізден мысалға, анадан қызға деген дейді. Менде ең көп барлық нәрсені негізі үйретушіміз анамыз ғой, бірақ анамның үйреткендерінің ішінен ең көп есімде қалғаны, дұрыс әлі күнге шейін рахмет айтатыным, қамыр жаю әдісі. Қамырды бір тегіс болып, әдемі болып шығу үшін қыздардың көбісі проблемасы етегі гүл болып, бір жері қалың, бір жері жұқа болып кетеді ғой. Қамыр солай болмас үшін сіз оқтайдығанда ұстап жаю керексіз, қамырдың үстін ұстамау керек мүлде. Енді біздің нау неміз дайын болып қалған сияқты. Оқтауды қалай сонда? Мысалы үшін жайған кезде қамырдың үстіне қолыңызды қоймайсыз, тек оқтау шеткі бос оқтайдығанда жай. Қамыр өз салмағымен сонда тегіс жайылады. Оның құпиясы сол ғана нәрсе екен да. Бір тегіс болып шығу үшін соны әлі күнге шейін анама рахмет айтамын, сол құпиясын айтып үйреткені үшін. Бір 5 минутта жайып тастауға болады бір зуалы қамырды қазір. Иә, шынымен кей қыз-келіншектердің жасап отырғанын қарасаң, тым ауыр сияқты сол қамыр жайып. Иә, қазір қиналып, дайын өнімге көшкеміз ғой. Енді біз дайын болып қалған сияқты. Етімізді дайындап болдық. Салмамыз дайын. Қолымыздан келгенше. Иә. Мінекейіңіз. Енді оны алып,
гриль табамызға. Бірден айта кетейік, гриль табасына ет майлы, майдың ешқандай қажеті жоқ. Себебі өз майында өзі піседі. Мынау етті майлы жағымен салайық. Сіміле. Маған тағы да бір... Мынау, е? Құбелес бұрышық. Аламыз. Үйде осы тағамды жиі дайындайсыз ба? Үйде өте аз болатын демалыстарымның бірінде дайындауға тұрсам. Қалған уақытты қайда жібересіз? Қалған уақытыма менің үш балам бар, күйеуім, бірнеше жоба. Жұмыс. Жұмыс. Ең кіші балам әлі бір жасқа толған жоқ. Жарты жыл, е? Жарты жыл, е. Алты айлық балам бар. Бірақ бізді телевизионшіктерді декретте отыру деген болмайды. Соған үйренген халықпыз. Енді халыққа түсіндіріп айтып жіберек. Неліктен телевизия саласында жүрген қыз-келіншектер осы азғана уақытын баласына бөліп кейін жұмысқа кетеді? Себебі телевизия деген қашанда қарыштап дамып отыратын мекен. Қарбаласы көп өте. Егер сіз арбалаңмен үш жылдап декретте отыра беретін болсаңыз, сіз бұл ритмге ілесе алмай қаласыз. Себебі телевизия саласының қарбаласы сондай көп, жүгірісі де. Сондықтан өкінішке орай десек те бар уақытын, бар осы уақытын біздің ерке өзінің балаларына бөледі. Иә. Сонда кезде балаларын қалауымен жасап тұруға тырысамыз. Сонысы менің жолдасымда. Сізбен қарайды? Иә. Бірақ тамақты өте талғампаз тағам тамаққа кішкене. Сонда не жеген ұнатады? Негізінен сүйікті тамағы сорпа, сосын ет. Сорпаның да аптасына 4 рет жасасақ, 4-теуі 4 түрлі болу керек. Біздің етіміз піскенше қасына тіске басарын дайындайық. Егер оған бізге мынандай фольга дейді қағазы. Осыны пайдаланамыз. Осының ішіне бірінші қызанақ, бір қызанақ жеткілікті. Мүмкін мынадан бастармыз? Жоқ, ол дөңгелек бүтін қызанақты тұра керек. Бүтін қызанақ керек. Сондықтан біз осылай... Тағы не керек тұрауға? Сіз осылай дөңгелектеп, сол бұрышты тұрай беріңіз. Жақсы. Осылай қоямыз да, оның үстіне ұрымшығымызды. Үлкенде осында екі мені саламыз. Бәрін бұрайын ба, әлде жартысы жеткілікті? Жоқ, жартысы жеткілікті, көп қажет жоқ, жартысы жеткілікті. Оның үстіне тағы да екі қызанағымызды қоямыз да. Мұнан қайда? Осы қызанақтың үстіне дөңгелек шелеп қойып шығамыз. Менімізді тұздаймыз. Осыны тұскамызды қара бұрш қажет міндетті түрде. Және зәйтүн майын қасық бері жерсем. Маған егер. Екі. Бай қоя тұрайды. Ақы кетпесін майымыз. Екі қасық. Кішкене бұлай ретте боламыз, е? Да, кеттестіріп. Енді бір Мирам қананың тамағына сұтап, ұқсап келе жатырған сияқты. Осылай, мен жарты қасықтан алдымды, сол себеп үш қасық. Негіз толыған екі қасық келеді зәйтүн майы. Осылай жарты-жартыдан үш қасық келеміз. Суымыз қайнап қалды. Бетін жабамыз, е? Да, бетін жабамыз. Көмектес жіберейін. Аха. Ерке, ау. Енді асханада жүргеннен кейін түрлі жайттар болып жатады, е? Қыз баласы болғаннан кейін тіпті басында мың шаруаның жүретіні анық. Сондықтан бір қызық жағдайлар болды ма? Бір тамақ күйіп қалды, өзге де бір жайттар. Күйеуіңіз жақындап қалды сол кезде. Кейін беретін тамағыңыз болмай қалды деген сияқты. Балаңызбен арпалысып жүрдіңіз. Қызық жағдайлар дейсің ба? Көбіне қызық жағдайлар қонақ күтеді. Бізде мысалы қазақта немістер сияқты емеспіз ғой, үш күн бұрын айтпаймыз ғой, келеміз деп. 5-ақ минут бұрын есінің алдында тұрмыз, шыға бер деген сияқты. Үйіңе келе жатырық деп, енді кішкене нелер сұрандап қалса. Үйіңе жүгіріп, олардан бұрын жетіп алайын ең құрғанда деп жолды супермаркетке кіріп, қазір бәрі дайын дүние өте көп қой, жақсы қой. Соларды пакетіңе домашний, выпечке, домашний кухня дегендерден алып, апарып, дастарханыңа қойып,
Сөйтіп алдаған кездеріңіз болды. Сөйтіп алдағанда кез болды. Қап, бұл бағдарламаны қазір сіздің еге келген қонақтар көрмесе екен деп. Жоқ, өз қолымен арнайы дайындап беретінде қызықтар болады. Бала, үйде бала шаға болған кен біреуін сабағын аунасың, ана жақтан телефоныңнан жұмыстан звондап жатады, біреу жылап жатады деген сияқты. Оған жүгіріп жүрген кезде кейде тамақты ұмытып кеткен. Ондай болды ма? Жағдайлар болды. Мен мысалы ең бірінші баламда есімде қатты қалғаны, балам сорпа жасай салайын деп ойлағам ғой, жаңадан босанған, сосын ол жылап кетті. Анау не жасаған, подливасын қуырғам да ұмытып кеткен. Баламмен алысып жүре берген, бір уақытта жанып жатқан кухня жақтан ескертіп барсам, кастрюля жарысына шейін қарайып жанып түтіп кеткен да. Қалай құтылдыңыз енді сол кезде? Кастрюльді лақтырып жібердім. Күйеуіңіз көрмесін деп, иә? Жанып кеткен естисің. Енді бірақ күйеуіңіз кастрюльді іздемейтін шығар. Оған бәрібір ғой. Тамақ піссе болды, кастрюльде піссе ма, қазанда піссе ма, сковородкада піссе ма. Міне етімізді бір жағы қуырылды, енді екінші жағына қарай аударып жатырмын. Жанып кетпесін. Ана суда тұрған гарнирымыз. Суда тұрған гарнирымыз бір 10 минут қайнау керек та. Сонда ішіндегі ірімшіктің бәрі балқиды. Помидорымыздың өзінің сөлі шығады. Енді бұл жаңа айттым, грек ұлттық тағам ма деп. Сол дәмін сіз көресіз қазір қалай болатын, бірге көреміз. Шындығымды айтсам, мен осы ірімшіктің дәмін көргім келіп тұр. Алдында ет тұр, ет ірімшікті қайтасың, ет жейсіңіз. Ет енді дайын емес қой, шекіле жей алмаймын, ренжімеңіз ерке. Кішкене ғана қалды. Осылай күтеміз енді, 10 минут қайнау керек, ол қайнап біткенше біздің етіміз де пісіп қалады. Ерке, тамағымыз дайын болды. Есінен байқағандай пісіп қалды. Есі керемет, бірден айта кетейін. Енді бірінші тіске басарымызды ақырындап. Ой-ой-ой, қорқынышты. Осы күйінде береміз бе? Тарелкаға. Ашу керек. Ашамыз. Өзінің... Бұлында, өзінің сөлінде. Сөлінде. Барлығы әдемі болыпты. Дәл осында күйінде береміз бе, әлде қаңылтырдан шығарамыз бе? Осылай берейік. Жақсы. Өткен сөлі шетіне біздің салма салынған қабырғамызды қоямыз. Тұрстап әдемдеп қояйық. Көрермендердің тәбеті ашылатындай болсын қарап тұрып. Алдымен қой қабырғаларынан қалташа жасаймыз. Әрімшікпен қызанақты қалташаға сиятындай етіп, ұсақтап тураймыз. Дәмдеуіштер сеуіп, туралған әрімшікпен қызанақты қалташаға саламыз. Дайын болған қой қабырғаларын табада қуырып аламыз. Асымыз дайын болғанша, тіске басар әзірлейміз. Ол үшін фольга қағазына бүтін қызанақ пен ащы жасыл бұрышты турап, салу қажет. Үстіне ірімшікті салып, тұз, қара бұрыш себеміз. Ең соңында зәйтін майын қойып, 180 градустағы ыстық пешке 15 минутқа жібереміз. Дайын болған асымызды ас көкпен безендіреміз. Ас дәмді және бойға сіңімді болсын. Тамағымыз дайын болды. Ас болсын. Ерке, біздің бағдарламамыздың әлеуметтік желде жүргізіліп жатқан байқауына қатысып, барлық тарап талапты бұлжытпай орындағаным үшін және студиямызға келгенің үшін алғысымыз шексіз. Мен де қуаныштымын, бәрі де сен үшін. Рахмет. Дәмін тат енді. Ендеше. Жасаған тағам. Неке, шаңғышқа? Пышақ қажет болатын шығар. Пышақ. Мен бірақ пышақсыз жей беремін, ренжімесе. Жей бер. Рахмет. Қазақшалап қолға алып жесең не болады? Ой, рахмет. Шынымды айтсам, дәл қазір грек еліне түсіп кеткендеймін. Ас болсын. Қандай дәмді. Дұрыс айтыпсыз. Пышақ керек. Пышақ керек. Достар, үйде міндетті түрде бұл тағамды пісіруді ұмытпаңыздар. Өте сөлі өзінде, қызанақтың дәмінде. Тіске басардан жеп көріп, өзін жақсы көретін ірімші. Қандай? Қосып жесең болады. Қалай болып шығыпты? Өте дәмді. Ерке, енді біздің бағдарлама көңіліңізден шықты ма? Қалай болды? Қандай кемшіліктеріміз бар? Қандай артықшылықтарымыз бар? Уақытты, көңілді,
Өзіммен кездескеніме бірінші өте қуаныштымын, қанша уақыттан бері жолықпай кездеспей жүргенімізге. Екінші, осындай бір пайдалы кеңестер біреудің кәдесіне жарап жатса, көрген көрерменіміз ішінен бір қонақ шақырғанда ерекше осындай бір тағам дайындап жатса, оған біздің қол септігіміз тиіп жатса, мен қуаныштымын. Шақырғаныңа рахмет. Сізге келгеніңізге рахмет. Достар, міндетті түрде тағы қайталап өтейін, осы тағамды үйде дайындап көріңіздер. Керемет. Рахмет. Осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.